Короче, қыздар, кеше тыквенный семечко, греческий орех, одан қалса изюмдарды, даже мен финик еді, жуан суға. Көп ұстамаймын суға қайта-қайта 3-4 рет жуып, осылай тазалап алып. Короче, обычно духовке кішкене кептіріп алатын едім, онымен духовке салған кезде мынау как қуырып кеткен, күйіп кеткен семечкі сияқты болып қалды да. Сол себептен осы жолы 3 күн бойы мынандай қағаздарын ауыстырып, мынандай қылып, и то мына қағаздарды сәкең лақтырмайды ғой, пайдаланады ертең деймін ба. Короче, 2-3 рет ауыстырып, мыналарды өйстіп кептіріп алдым. Күшті болып қалды. Мынаның ішінде сыртынан шыққан боқты көрсеңдер, Құдай сақтасын, страшно болды ғой. Короче, ана жерде стакан бар ғой, Алина, стаканның ішіне ашшы. Короче, айтқанда өйстіп кеуіп қалды, күшті болып. 3 күн тұрды осылай. 2 күн қатарынан мынаусын ауыстырдым. Заты күшті болып қалды. Және де кеше вареньеларым кішкене сиробы көбірек болды да, сол себептен андай мохитоға қосатын сироп жасап